Көкірегімізде ерекше көңіл мен мақтаныш сезімін ұялататын осы бір есімді білмейтін қазақ. Осы батырдың ерлігін қайталауды армандамайтын жас ұрпақ жоқ болар, сірә. Өйткені Рахымжан ерлігі еріксіз бас идіретін ерең ерлік. Мәңгілікке жер құшқан фашистердің соңғы ұясы, Рейхстагтың үстіне жеңіс туын желбіреткен Рахымжан Қошқарбаев, Ақмола облысының Астанаға жақын орналасқан Тайтөбе селосының маңындағы қыстақта дүниеге келді. Ол ата-анасынан ерте айырылды. 4 жасында анасы дүниеден өтті. Ал әкесі болса, жалған саяси жаламен сотталып, ГУЛАГ лагерлерінде болды. Рахымжан Тайтөбе балалар үйінде тәрбиеленді. 7 жылдық мектепті бітірген соң, осы арадан Балқаш қаласындағы фабрика-зауыт училищесіне жіберілді. Өзінің өмірі және ФЗУ туралы Қошқарбаев өзі жазған «Штурм» деген кітабында жан-жақты баяндады. Оның балалық шағы туысқансыз және жанашырлық білдіретін адамдарсыз өтті. Оған ананың мейірімі мен жылы алақаның, әкенің қамқорлығын сезіну бұйырмады. Отан ананың тәрбиесі бойына сіңген бала жігіт, ұлы отан соғысы басталған соң-ақ елін жау қолынан азат етуге бел буады. Ол осы ізгі мақсатпен 1942 жылы Фрунзе, қазіргі Бішкек қаласындағы жаяу әскер училищесінде оқуға түседі. Осы жерде Рахымжан алыстағы арманы болған күтпеген жағдайда тап болады. Жігерлі жас жігіті баяғыда НКВД құрсауына түскен әкесі іздеп тауып, әке мен бала Фрунзеде сағынысып жолығысады. Ардақты әке осылайша сүйікті ұлының сапар жолына ақ батасын береді. 1945 жылдың 30 сәуірінде Рахымжан Қошқарбаев шайқасқан 150-ші атқыштар дивизиясы Рейхстагқа шабуыл жасайды. Жаңбырдай жауған оқтан жасқанбаған лейтенант Қошқарбаев пен қатардағы жауынгер Григорий Булатов фашистер тірегінің кеңесіне бәрінен бұрын жетіп, жеңіс туын Рейхстагтың бірінші қабатына тігеді. Осы ерлігі үшін 150-ші дивизия басшылығы қазақ жауынгеріне кеңес одағының батыры атағын беру туралы ұсыныс жолдайды. Алайда сол кездегі КСРО басшылары әділетсіз шешім қабылдап, Қошқарбаевқа ең жоғарғы награданың орнына Қызыл Ту орденін береді. Арада жарты ғасыр өткен соң, ресми Мәскеу тарихи қателікті түзетіп, қазақ батырының ерлігін мойындауға мәжбүр болады. Когда не думал, что останусь живым. Вот этот оставшийся 150 метров вплотную, когда мы подошли к Рейхстагу, на всякий случай я развернул угол, нижний угол флага, написал номер нашего подразделения, 674-й стрелковый полк, и записали свою фамилию Булатов Қошқарбаев. Гриша, сидевший рядом со мной, говорит: правильно, товарищ лейтенант, написали, что действительно нас убьют, и никто знать не будет, кто мы такие, откуда. Я сказал: нет, Гриша, нам некогда умирать, мы не должны умирать, мы должны, как при любых обстоятельствах, доставить этот красный штурмовой флаг к Рейхстагу. И притом надо добиться так, что первым дойти. Берлиндегі Рейхстагқа ту тігіп, қазақтың нағыз батыр ұлт екендігін дәлелдеген қайсар азамат Рахымжан Қошқарбаевқа 1999 жылы тәуелсіз еліміздің халық қаһарманы атағы берілді. Қазіргі ұрпақ соғыс пен жорықта қиянкес ерлік көрсетіп, жауынгерлік рух танытқан ата-бабасына алғыс айтуы тиіс. Осынау кен байтақ жерді дұшпанның көзінен бекер сақтап қалған емес, келешек ұл-қыздары үшін аманаттап қалды. Ер есімі ел есінде.